Assalamu alaikum kadirmende telekörürmendir, sizlermen bizlerde aman esen kavuşturgan Allah Tağalağa sansız şükürlükter bolsun. Mine bugün özlerinizbin online efirimizde tağda kavuşup oturumuz. Kurmet körürmendir, ustağın orazalarınız kabul bolsun deyimiz. Al endi bugünkü bizdin tağırıbımız Ramazan bilim ayı deyip atalat. Hadiste kelgendey, kimdegim bilim alu joluna tüsse Allah Tağala oğan jumaqqa barar jolu jeñildetet. Tepte periştelerde bilim alışının talabına den riza olup ayağının aslında kanatlarını tösüydü degen biz öte jaqsı bilemiz. Mine osı anlar oy osı biliminin artıqşılığı kanday, bilim alışının kanday ışta qatılık kerek. Biliminin bül ömürümüzge de, ahiretimizge de tigizleri paydası kanday degen töngürekte bugünkü eferimizde bastayımız. Kadirmen telekörürmendir, bizdin bugünkü online eferimizden kadirde konağı Solüstük Kazakstan oblısının bas imamı Kenjetay Bay Kemelola. Assalamu alaikum ağa. Eferimizge hoş geldiniz. Orazalarınız kabul olsun ağa. Amin. Özlerimizde de kabul olsun. Amin inşallah. Kürmet körürmendir, eferimizge sorak koyamın deseğinizdir. Ekranın sol jaq burşunda körsetilgen WhatsApp nömrine özlerinizden hatlarınızı, at jönderinizden, turalıqtı jerlerinizden toluqtırıp jazatın bolsağınızdır. Biz o şerde oğuğa tırsamız. Kürmet körürmendir, biz Ramazan'ın sonu 10 kündügüne kirdik. Mine o sol 10 kündükten işinde kasiyette Qadır tünü bar. Sol Qadır tününün kütüge baylanstı, duğa tilekke baylanstı, namaz orazağı baylanstı suraqlarınız bolsa, Bismillah жолдасаңыздар болады. Ал енді біз эфирімізді бастайық. Аға енді өзіңізден бүгін бірінші рет қауышып отырмыз ғой. Қасиетті Рамазан айындамыз. Осы алғашқы Рамазанды қалай өткеріп жатсыздар? Сұрақты содан бастасақ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Рахмет. Біз енді солтүстік Қазақстан өңірі, қоңыржай климат дейміз. Жалпы күн қазір өте тамаша болып тұр. Жақсы өткіздірдік. Және бұл басқа Рамазан айына қарағанда бұл енді карантин өздеріңіз білесіздер. Бірақ оған қарамастан кәдімгі қалыпша жағдайда Рамазан оразасы өтіп жатыр. Бәрекелді. Е, сіздер жақ салқындау енді біздегідей жаңа қалмады, оңтүстіктегідей ыстық емес. Десе де Рамазанның аты Рамазан, күннің ыстығына суығына қарамайды ғой, сауабы бір. Құлшылық бір деген сияқты. Ал енді осы Рамазан айын жаңа хабарымыздың басында айтып кеткенімдей білім айы деп жатады. Бұл айда білім алудың маңыздылығы қаншалықты? Соған бір тоқталсақ аға. Әлбетте бұл қасиетті ай, білім айы, құлшылық айы, Құран түскен ай деп айтады. Сондықтан да мынау Алла Субхана Тағала Құран-ы Кәрімде шахру Рамазан аллази унзила фихил Құран деп. Яғни бұл айда біз Құранды түсірдік дейді. Өйткені бұл білімнің басы өздеріңіз білесіздер. Ең бірінші Құранның аяты, Ғалақ сүресінің ең бірінші аяты келеді. Бағдал истиғаза. Итру бисми роббикаллази халақа. Яғни өзіңді жаратқан Раббыңның атымен бастап оқы дейді. Сондықтан да бұл айда жалпы айтқан кезде ілім алу сауабы басқа айларға қарағанда еселенетін ай. Яғни бұл айда оқылған әрбір Құранның аяттары тіпті жаңағы әрбір әріптерге жаңағы сансыз есе сауаптар жазылады деді. Сондықтан да біз әлбетте ілімді тоқтатпаймыз. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тал бесіктен ағаш бесікке дейін ілім алыңыздар дейді. Сондықтан да жаңа өзіңізде бір айтып өттіңіз, яғни мен салака тариқан йалтамису фихи сахалаллаху лаху тариқан лил джаннати дейді. Кімде кім ілім алу үшін жолға шығатын болса, Алла Тағала оған жәннәттің жолын жеңілдетеді дейді. Сондықтан да мінекей осы айда біз әлбетте не істейміз? Құран ілімдерін, не болмаса пайғамбарымыздың хадистерін, не болмаса жаңағы көптеген ілімдердің барлығын аламыз. Пайдалы ілімдерді аламыз. Ал енді бұл енді Құран, енді бұл ислам дініне қатысты, Рамазан айының ғана қатысты сұрақ болып жатқаннан кейін біз әлбетте имам ретінде не деп айтамыз? Осы айда Құран оқу пайдалы істермен шұғылдану көбірек абзалырақ, яғни сауабы басқа айларға қарағанда көптеп беріледі деп айта аламыз. Бәрекелді.
Енді бұл айда білім алудың артықшылығы ерекше деп отырсыз ғой. Енді жаңа Құранды үйрену керек дейді. Енді Рамазан айына байланысты Рамазанның құлшылығы бар, оразамыз бар. Енді Рамазан ішіп жемнен ғана емес, рухани құндылығымызбен де тазарудың мүмкіндігі ғой. Осыған байланысты қандай ілімдер керек осы айда толықтай оразаны өз дәрежесінде орындау үшін бізге? Әлбетте, Рамазан деген сөз ол ішіп жеуден қана қиылу емес, барлық жаман, яғни қауля зур дейді, жаман сөздерден, жаман істерден, яғни көздің оразасы, құлақтың оразасы дейді, көптеген осындай нәрселердің барлық тыйым ететін нәрселерден қиылу дейді. Сондықтан да жаңағы осы Рамазан айында мынау құлшылықтың басы, мінекей өздеріңіз білесіздер, Құран деп бастадық. Сондықтан да бұл құлшылық пенен ғибадат пенен жалпы білімнің екеуін бөле ажыратып керек емес, екеуі айналып келгенде бір нәрсе. Яғни білім құлшылық білімге мұқтаж, білім құлшылыққа мұқтаж. Яғни мұқтаж дегеніміз екеуі бір айналып келген кезде бір нәрсе болып саналады. Сондықтан да осы айда өздеріңіз білесіздер, пайғамбарымыздың хадисі: "Мен тааллама аль-Қуръана ва аллямаху" дейді, Құранды білген және оны басқаларға үйреткен дейді. Өйткені осы айда біз не үшін көбірек айтып жатырмыз? Құранды көбірек оқыңдар, оқыңыздар. Өйткені Құранда бұл мұғжиза. Әрбір пайғамбарларға Алла Тағала мұғжиза берген. Мұсаға аса таяқ берген секілді, тағы басқа Сүлеймен ғалайиссаламға жаңағы өзі бір кереметтер берген секілді, жындар әлемін бағындыру. Ал енді Мұхаммед пайғамбарымызға және оның үмбетіне берген осы Құран. Мынау көптеген қазіргі қиын жағдайларда адам өзі Алладан не істеу керек, қана сұрау керек. Сондықтан да бұл Құран оқып отырып, бишафаатил Құран деп, яғни осы Құранның шапағатымен деп Құранды оқыған сайын адамның біреуі біріншіден жүрегі жұмсарады, екіншіден жаңағы дұға тілектері қабыл болады. Сондықтан да мынау хатым Құран оқылған кезде өздеріңіз білесіздер, әлбетте соңында хатым дұғасында айтылады: бишафаатил Құран, осы оқылған Құранның шапағатымен менің дұға тілектерімді қабыл ет дейді. Яғни Рамазан айында атқарған істері, не болмаса қайырымдылық істері барлығын осы Құран арқылы сұрауға болады. Бәрекелді, тамаша түсіндірдіңіз аға. Ал енді қараңызшы, адамға қандай да бір амал жасау үшін бір білім керек қой. Ал енді Аллаға ғибадат жасау үшін білім керек пе? Әлбетте. Өйткені Алла Субхана Тағала Құран-ы Кәрімде өздеріңіз білесіздер: "Хәл йәстауилләдина яъламуна валләдина ла яъламун". Яғни садақаллаһу лазим Құранның аятында білімділер менен білетіндер менен білмейтіндер тең бе дейді. Білетіндер мен және білмейтіндер тең бе дейді. Бұл Құранның аяты. Сондықтан да мынау пайғамбарымыздың хадисінде де келеді: "Алладан тек қана ғалымдар ғана қорқады" дейді. "Иннама яхшаллах" деп келеді. Сондықтан да бұл жердегі айтып отырғанымыз, бұл Алла Тағалаға ғибадат қылу үшін де негізгі не керек? Білім керек. Әлбетте білім ықыласпен болу керек. Бәрекелді, Алла разы болсын. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям ғой бізге жол бастайтын. Енді сол пайғамбарымыз саллаллаһуның бір дұғасы бар еді: "Алла, я Алла Тағала, сенен пайдалы ілім, таза ризық қабыл болатын амал сұраймын" деген. Енді сол білімді пайдалы білім, пайдасыз білім деп қарастыра аламыз ба? Білімнің пайдалысы, пайдасызы бола ма? Әлбетте, біз дұға қылған уақытта пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салям көрсеткен жолмен жүреміз. Яғни сіздің айтып отырғаныңыз, жаңа айтқанда пайдалы білім бер дедік. Пайдалы білім бер дегенде біз "Рубби зидни илмен нафиан" дейміз, "ва ризкан халалан". Әлбетте біз сұраймыз: "Е Аллахым, бізге білім бер" деп. Бірақ оның жалғасы бар екен. Яғни қандай? "Рубби зидни илмен нафиан", пайдалы ілім бер дейміз. Не болмаса "ва ризкан" дейді. Рызық беруші Алла. Оның жақсы жолмен келуі де, тағы басқа жолдармен келуі де мүмкін, бірақ біз соңында Алладан сұраған кезде "ризқан халалан ва тайибан" деп сұраймыз. Не болса жаңағы осы сіздің дұғаңыз айтқан арабшасында келеді, "қалбан" дейді, яғни жүрек бер дейді, таза жүрек бер дейді. Қандай дегенде "қалбан салиман" дейді, яғни таза Алладан қорқушы жүректі бізге нәсіп ет дейді. Сондықтан да бұл енді негізінде ілімдердің барлығы да бұл өздеріңіз білесіздер, мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям "талабул илми фаризатун ала кулли муслимин ва муслиматин" дейді. Білім үйрену барлық мұсылман ер әйелге парыз дейді. Яғни жақсы, өзіңе де өзгеге де пайдалы ілім
ол не істейді? Жақсы. Ал енді пайдасыз ілім дегенді өздеріңіз білесіздер. Бұл өміріміздің өзі үйрену менен үйретуден өтіп жатқан дүние. Сондықтан да біз ілімнің өзі тек қана оқумен ғана келеді деп толықтай айта алмаймыз. Оқумен де келетін ілім бар, үйрету арқылы келетін ілім бар, немесе көру тағы басқалардан жаңағындай алатын ілімдер бар, жаңағы қолөнер дейді тағы басқа секілді. Бұлардың барлығы ілім айтып келгенде кәсіп, бірақ кәсіптің өзіне үйрену керек. Ілім алу керек олардың қыр-сырын білетіндей. Сондықтан да мысалы жаңағындай арақ шарап, тағы басқа жаңағындай сырақаналар дейді, солардың жүзім шараптарына немесе сондай бір қоғамға пайдасыз, зияны келетін ілімдерді бір пайдасыз ілім деп айтуға болады. Оның бұл дүниеде де, ахирет дүниесі де ешқандай сауабы жоқ. Яғни біз бұдан шығатын қорытынды, яғни сауабы бар ілім, ол пайдалы ілім. Ал енді бұл дүниеде де, ахирет дүниеде де оған иесіне пайда бермейтін ілім болатын болса, ол жаңағы пайдасыз ілім деп толықтай айта аламыз. Бәрекелді, Алла разы болсын. Білім алған кезде де мына әсіресе жас мамандарға өсіп келе жатқан жеткіншектерге өте сақ болу керек қой. Білім дұрыс сіз айтып отырғандай екеуі де білім, екеуін де білім деп қарастырамыз. Бірақ ол біреуі пайдасы осы өмірде болуы мүмкін, ал екіншісінің пайдасы осы өмірде де ахиретте де болуы мүмкін. Сондықтан да білім алудың өзінде де өте сақтықпен қарау керек болып тұр ғой. Қарау керек. Ал енді аға қараңызшы, білімді адам деп кімді айтамыз? Білімді адам деп бір мысалға айтайық, білімді адам ол бір жеміс ағаш секілді дейді. Яғни оның жемістері толықтай піскен, және сол піскен жемістерінен иіліп сабағы, сабағы иіліп кез келген адам ол жемістен пайдалана алатындай бір мәуелі дейді ғой. Яғни ағаш жеміске толып тұр. Яғни ол піскен, және адамдардың қол жетімді қарапайымдылықпенен тез келген сұраққа осындай жауап бере алатындай, және өзі ұстаз деп айтамыз, жаңа мынау білімді беруші кім деген кезде өздеріңіз білесіздер, біз бұрын осы дәрістерді оқыған уақытта мынау мұғалім деген сөз, ұстаз, кітап, қалам, дәфтер деген сөздердің барлығы мынау Құран мен хадистің сөздері екен. Әлбетте білімді адамның артықшылығы ол жаңа жоғарыда айтқандай Құран-ы Кәрімде де жаңа тағы да айтып өтеміз, білімділер мен білімсіздер тең ба деген секілді. Не болмаса жаңағы пайғамбарымыздың хадистерінде де мынау ғалымдар дейді, кімнің пайғамбарымыздың дейді мирасқорлары дейді. Пайғамбарлар ол мирасқорларына не қалдырмайды дейді? Динар және дирхам қалдырмайды дейді. Тек қана не дейді? Білім қалдырады дейді. Сол білімді алып, оны басқаларға тарқатып, үйреткен кісілерге өте оның бұл дүниеде ұстаздың, не болмаса соны үйретуші адамдардың мынандай артықшылығы мынандай деп айтып жеткізу қиын. Яғни ол сансыз есептер сауап алады деген мағынада айтылған. Бәрекелді аға, Алла разы болсын. Ал енді жаңағы бір ғұламадан сұраған екен, аға осы уақытқа дейін не үйрендіңіз деген кезде мен жоқ білмеймін деп айтуды үйрендім деп айтқан дейді. Енді білімді адамның сипаттарын айтып бере аласыз ба? Сыртына қарап мынау білімді адам емес деп айта аламыз ба? Байқай аламыз ба? Әлбетте бұл сыртына қарап ешқандай кісіге баға беруге болмайды. Өйткені ол кісінің жаңағы білім деген сөз оның ішкі дүниесінде. Өйткені мынау қарап отсаңыздар байлық дейді. Ілімнің байлығы немесе малдың байлығы дейді. Малдың байлығын жаңағы оның сыртқы дүниесінен, үйінен немесе жаңағы малынан тағы басқа жағдайларынан көруге болады, киген киімінен. Ал енді адамның өзінің оның бойындағы ілімін былайша айтқан кезде оның тек қана Алла тағала берген оның жаңағы санасында тұрған нәрсе, ақылменен парасаттылығымен жеткен нәрсе. Сондықтан да ол кісіге мынау ғалым немесе мынау былай деп айтуға болмайды. Ал енді мынау ілімді адам жаңа жоғарыда айтып жатырмыз ғой, оның артықшылықтары кішіпейіл болуы немесе жаңағы адал болуы, өзінің оқығандарын түсіндірмесі, тағы басқа жаңағы ілімді адамдардың арасында да мынау көптеген жаңағы хазіреті ғалидің немесе сахабалардың көптеген барлықтарды пайғамбарымыздан мадрасатул мұхаммадия дейді, пайғамбарымыз мектебінен ілім алғандар және оны басқаға тарқатқандар. Сондықтан да біз
ilim tozbaydı, özleriniz bilesizdir. Mina Kur'an'ın ilimi, hadistin ilimi, oğan qosa mina dünyavi ilimdir. Olardın barlığı da tek qana ne adamın özünün öz boyunda qasiyetlerimenin erekşeliğinedir. Bärkelde. Aga endi sol bilimde adamdı sırtına qarap bile almaymız qoy. Alayda men bilimdimin dep takaparlanuğa bola ma? Al endi bilimdimin dep takaparlanıp jatsa, ol jağdayda qalay boladı? Енді бұл жерде Құран-ы Кәрімде өздеріңіз білесіздер, тәкаппарлық турасында мынау періштелердің жаңағы Иблистің оқиғасы келеді. Сол уақытта Құран-ы Кәрімде айтады: "Қолу субханака ла илма лана илля ма аллямтана иннака антал алимул хаким" дейді. Яғни періштелер айтты дейді: "Е жаратушы иеміз" дейді, "бізде ілім жоқ. Тек қана сенің үйреткенің ғана бар. Сен әлбетте барлық bilimde bilüşsin dedi. Allah Teala qaytad. Sonduqdan da Rabbana la ilme lana deb periştelerdin özü, ya Allah'ın bizde ilim joq deb turgandan keyin men ilimdimin deb aytudun özü öte ağır narsa. Tipti mınau Maliki mazhabı dedi. İmam Malik dege de 40 sıraq qoygan kezde sol kişi qaytad dedi. 36'sına jawap bere almay, 4-üne gana jawap berdi. Sonduqdan da bul jalpı aytqan kezde ilimnin suraqtın bul ilim degen darya bolsa bir alimdan suraqan eken deydi. İlim degen darya depti. Siz ilimnin tübine jettiniz ba degende sol jana kisi aytqan eken bul ilim degen darya. Al men sol daryanın jağasına kelip de kolumdu juwup atır. Men hali daryaga tüskün joqmun degen eken. Sonduqtan da bul jaña aytqanımızday takapparlık ol ilimdikke yani onun tolık iliminin jetispegendigi dep bilemiz. Yani takaparlık ol bolmaydı. Dinimizde ruhsat verilmegen. Sonuqtan da ilim alğan adam en birinci ne? Qarapayımdılık, kişi peyildilik. Mesela medreseye birinci bargan adamda ustazına hürmet. Odan keyingi qarapayımdılıkka, kişi peyildilikke, adeptilikke, üldöndük kişini sıylauğa sol birinci adab, ahlaktadan bastap üyretedi. Birinci ol elbette Kur'an jattatadı. Ne bolsa basqa nerselerde üyretedi. Bırak kişi 7 jasından bastap üyretken uaqta жаңағы бүкіл исламның тәрбиесінен өтіп келген адам ондай нәрсеге баруы мүмкін емес. Бәрекелді, Алла разы болсын аға. Тәкап жаңағы егер ол білсе, ол біліміне тәкапарлық қылатын болса, онда ол білімді емес, өзін білімді санайтын ақмақ адамның бір келбетіне келеді ғой онда. Жаңағы мен білімдімін деген, мен одан артықпын деген ибліс шайтанның өзі Allah'ın azabına sol tekaparlığı sebepte duşar oldu mu? Arkasına ya. Elbette sol arkada duşar oldu. Bırak endim o kasiyette Ramazan ayında birüge jana kavla zor dedik. Jana kalımdarga ne bolmasa oğuğan adamdarga tağı da baska sen osındaysın deyip aytudun özü bizge ıngaysız boladı. Tek kana biz sol mağına uytırdı. Kur'an'ın ayetleri arkalı bol bolmaytındığın tek kana aytıp eskertip kana oturalamız. Bərekeldi ağa. Біздің жаңағы WhatsApp нөмірімізді таныстырып өттім. Көрермендеріміз хабар басталғалы біраз сұрақтарын жіберді. Енді соған да кішкене назар аударсақ аға. Былай дейді. Ассалаумалейкум. Енді намаз оқып жүрмін. Кейде бір қорқыныш болады. Ол неден? Деп сұраған екен. Және бір сұрақты оқып кетсем аға. Менің есімім Нұрбол, Ақтөбе қаласынан. Қадір түнінде кез келген дұға қабыл бола ма дейді. Осы бір екі сұраққа тоқталып өтсеңіз аға. Алғашқы сұрақты Тараз қаласынан жолдаған екен. Біріншінде енді бұл намазға қатысты қорқыныш әлбетте хашиа дейді. Яғни намазда тұрған уақытта Алланың алдында тұрғандай қорқу оқу керек дейді жалпы айтқан кезде. Сондықтан да ол намазға тұрған адамның қорқынышы ол қалыпты жағдай. Ал енді фиқ ілімдеріне келетін болсаңыздар, намазда тұрғанда қорқыныш тағы басқа мынау Алланы жылау тағы басқа нәрселер намазды бұзбайды дейді. Бірақ намазда тұрып дүниені тағы басқа нәрсені ойлап жыласаңыздар дейді, намаздың оның толық болуында күмән бар дейді. Яғни қысқаша айтқан кезде тафаккур. Яғни намазда бір нәрсені есіңізге түсіп кеткен уақытта қорқыныш тағы басқа жағдайлар ол намазды бұзбайды. Егерге намазға қатысты сұрақ болатын болса. Ал енді жаңағы намазда қорқу ол қалыпты жағдай. Екінші сұрақ қадір түні. Қадір түні өздеріңіз білесіздер, бұл жаңағы Құранның түскен айы. Сондықтан да инша алла қабылдығы Алладан кез келген өзіңіздің шын жүрегіңізбенен таза көңіліңізбенен қылған дұға тілектеріңіздің барлығы инша алла мұстажап қабыл болады.
Yani duanın özünün bu yanda reti gelginde tağaytamız, duanın kabul bolu şartları var. Yani onun işkencegen adal bolu, tağı baskan nerselerden haramdan alıs bolu, gaybattan alıs bolu degen sekildi, köptegen nerselerde saktay oturup duğa kılatın bolsa, inşallah, duğası inşallah mustajap kabul boladı. Бәрекелді аға, жаңағы хадисте келеді ғой, қадір түнін Рамазанның соңғы 10 күнінің тақ күндерінің бірінен іздеңдер деп. Енді сол 10 күндігіне кірдік, бүгін сол тақ күнінің бірі екен. Бүгінде иншалла қадір түні сияқты күтуіне болады ғой. Әлбетте, бұл бізде қадір түні белгіледі. Белгілеген уақытта бұл жаңағы пайғамбарымыздан көптеген сахабалардың рауаят қылғанына байланысты. 26'dan 27'nche qaragan tün degen köp degen rawiyatlar, yani aytadı biz osını kündü bilemiz, biraq umuttırdı deydi. Biraq köp degen älem musulmandarı jalp aytkan kezde, jana özüñiz aytkanday, akırgı 10 kündüktün taq kündörü kütilýärdi jalp aytkan kezde. Sonduktan da osı akırgı 10 kündük mineke itpa menen niran deydi, azaptan kutulu, ottan kutulu, jahannamın otunan kutulu 10 kündük bolup esepteledi. Sonduktan da bir күнді шектеп алып қалуға болмайды деген ғұламалар да бар. Бірақ енді біздің көптеген Ханафи мазхабының ғұламаларының және Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасының жаңа хадистерге сүйене отырып, әлбетте 10 күн соның ішінде бір күнді арнайы белгілеп, қадір түн деп айтып отыруға ешқандай шариғатта бір кедергі жасатындай нәрсе емес. Бәрекелді, Алла разы болсын. Тағы бір сұрақ бар екен, одан кейін хабарымызды жалғастырсақ. Ассалаумағалейкум, менің ойымның бәрі ертең ахиретте не болады деп қорқамын. Намаз бастай алмай өзімді жеп жіберемін. Намазды қалай тез бастасам болады? Деп сұраған екен. Әлбетте, ахиретті ойлағанымыз үшін иншалла Алланың алдына барған кезде әркімнің өзінің жаңағы қорқандығы, мынау Алланың құрметі, Аллаға деген сыйы барлығы да керамен кәтібін дейді, жалпы айтқан кезде періштелердің жаңағы жазылуында адамның істеген ісі оң жағына және сол жағына жазылады деген ғамал дәптері бар. Сондықтан да ал бірақ жаңағы намаз оқу үшін мені біздің айтарымыз сол жергілікті жердегі мешіттерге барып ұстаздың алдын көріп имамдардан жаңағы өзі үйрену керек, тезірек бастау керек. Бәрекелді, Алла разы болсын. Енді аға, адам жаңа білімге қатысты сұрақтарымызды қоя берсем деймін ғой. Адам ортаға біліммен емес, мінезімен сият дейді. Жалпы мұсылман адам үшін мінездің, көркем мінездің орны қаншалықты? Енді бұл мінез турасында келетін болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисінен айтып кеткіміз болады, кеткім келіп отыр. Иннама буисту литуммима макаримил ахлақ дейді. Пайғамбарымыз мына Құранды алып келген уақытта мен деді жіберілдім деді. Неге деді? Мынау көркем мінез құлықты толықтыру үшін деді. Міне пайғамбарымыз. Пайғамбарымыздан сұрады, пайғамбарымыздың мінезі қандай еді дегенде, пайғамбарымыздың мінезі не деді? Құран еді деп айтты. Ал енді екінші бір пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисінде айтады, ертең қияметте маған жақын болатындарын дейді пайғамбарымыз, көркем мінез құлыққа ие болғандарын дейді. Сондықтан да мінекей біздің ең бірінші мынау ислам діні келген уақытта, өздеріңіз білесіздер, Меккеде 13 жыл болған уақытта бірінші осы адап, ахлақ мәселесі бірінші кезекте пайғамбарымыз осы нәрсені халыққа үйретті. Иманға келген мұсылмандарға осы адап, ахлақ, яғни көркем мінез құлық. Сондықтан да мынау әлбетте жаңа жоғарыда айттық қой, бір үлкен дәрежедегі ғалым болсын, не болмаса бір үлкен жаңағы мансапқа ие болған кісі болсын, оның дөрекілігі жаңағы алған ілімі болсын, не болмаса істеп жатқан кәсібі болсын, соның барлығын жойып жібереді. Сондықтан да мінекей көркем мінез құлық ол діннің жартысы дегенде пайғамбарымыздың хадисі бар. Бәрекелді, субханалла. Жаңағы ұлық болсаң кішік бол деген біздің қазақтың айтқаны, білімдісің, білімді болсаң, сол білімің мінезіңмен астасып жататын болса, онда нағыз жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бізге үйреткен тәртібі бойынша жүзеге асқан болады екен ғой. Аға, енді қарайшы, білім енді өзіңізде жаңағы шет елге барып, Әли Асқарда біліміңізді шыңдадыңыз, сол жақтан ілім алдыңыз. Енді бір ғалымдардан ілім алған тәжірибеңіз бар ғой.
Енді біздің жастарымызға білімді қай кезде алған кезде адамға жақсырақ қонады? Осыған бір бағдар беріп өтсеңіз. Әлбетте білімді шектеу жоқ. Шектеу жоқ. Жаңа жоғарыда пайғамбарымыздың хадисіне келгенде тал бесіктен ағаш бесікке дейін ілім алыңыздар деді. Білімнің ешқандай шектелуі жоқ. Мына 90 жасқа келіп, 80 жасқа келіп, мына кәдімгі партаға келіп біздердің алдымызда Құранның әліптерін алиф ба та са деп оқып жатқан аталарымыз, апаларымыз өте көп. Ал бірақ енді білімнің алатын шыңы дейміз ғой енді, тез қабылдайтын, тез қабылдау жағын айтайық, ол жас уақытта. Сондықтан да мынау жас кезінде алған ілім дейді, тасқа басылған не дейді? Жазумен тең. Таңбадай дейді. Ол бұл мақал бар нәрсе. Сондықтан да мынау пайғамбарымыздың бір хадисінде айтады: "Қаядул илма бил китабати" дейді. Яғни, ілімді дейді, ілімді жазуменен байлап қойыңыздар дейді. Оны енді кітап арқылы жазамыз, не болмаса жаңағы өзіміздің жаңағы миымызға, санамызға жазамыз. Сондықтан да мынау сананың ең пісіп жетіліп келе жатқан уақытында жазылған ілім ол көп нәрселерге дейін ұмытылмайды. Әлбетте біз үлкен сайын адамның есте сақтау қабілеті не істейді? Шектеулі. Бірақ дегенмен де қазіргі пайғамбарымыздың жаңағы жоғарыдағы хадисіне біз соны ұстанамыз. Білімнің еш жаста да шектеуі жоқ. Бірақ жас кезінде алған ілім ол енді санаға көп сақталады және үйретуге, қабылдауға тезірек бейімделеді. Бәрекелді, Алла разы болсын. Аға, осы білім мен ғылымды ажыратып қарайды екен. Дін мен ғылымды кәдімгі. Осыны ажыратуға келе ме? Екі бөлек нәрсе ма негізі? Дін ғылымның атасы демекші, расында да бұл мынау дін жалпы айтқан кезде бұны діннің мынау басқа да діннің саласы кіріп кетіп отыр бұл жерде. Рас, діннің кейбір салалары басқа, бұл ислам дінінен бөлек басқа діннің өкілдері кезінде мынау ғылым білімге деген белгілі бір дәрежеде шектеулер қойылған. Ал бірақ қазір біз сұрақты айтқан уақытта біз мен ойлап отырым, сіздің сұрағыңыз тек қана ислам дініне ғана қатысты деп. Яғни ислам діні менен жалпы мынау айтылған ғылым екеуі бір нәрсе. Өйткені жаңағы Абай болсын, тіпті мына Мұқағалилар болсын, тағы көптеген біздің қазақтың зиялы қауымдары болсын, сонау Әл-Фарабиден бастап бергі осы уақытқа дейінгі аралықтағы біздің ғалымдарымыз ғылымдармен айналысқан, шектеу жоқ бізде. Бірақтан да бір ғана нәрсе бар, ислам өзінің көзқарасын айтады. Қандай да бір ілімге оның адалдығын, оның халыққа пайдалылығын, қаншалықты зияндығын, сондықтан да бір нәрсені істелген уақытта оның болатындығын немесе болмайтындығын, яғни дін жағынан оған нақты не береді, баға береді. Ол бағаны, ол көзқарасты, ол ислам діні оған шектеу қойып, ғылымды бір нәрсеге шектеп қойды деген сөз түсінбейді. Ислам кез келген ғылымның жаңалықтарына өзінің несін айтып отырады, көзқарасын айтып отырады, яғни фатуасын беріп отырады. Егер де зиянды болып жаратса, болмайды деген нәрсеге айтылады. Өйткені не үшін? Ол сіз бен біздің жалпы қоғамдағы нәрселерге көптеп мысал келтіре беруге болады, бірақ енді уақыт шектеулі. Бірақ ислам діні менен ғылым екеуін ажыратып бөліп болмайды. Бірақ кейбір ғалымдар енді айтады, бұл ислам діні сананы жоғары қояды, сенімді жоғары қояды да ақылды екінші орынға қояды деп жалпы айтқан кезде. Әлбетте ақылдың жетпейтін, расында да ойлап қарасаңыз, ақылдың жетпейтіні, біздің ақылға сыймайтын нәрселер бұл әлемде қаншама. Алланың хикметі біз білмейміз. Жаңа жоғарыда періштелер айтты: "Е Аллахым, сен бізді үйреткен нәрсені ғана біз білеміз." Сол секілді бүкіл әлемдегі ғылымды, парасаттылықты тек қана ақылмен ғана есептеу ол тағы болмайды. Сондықтан да біз шамамыз жеткенше не істейміз? Сенім, ақыл, дін барлығы бөліп қарауға болмайды. Бәрекелді, Алла разы болсын аға. Енді мына көрермендеріміздің де сұрақтарын оқып жіберсем, бұлай дейді: "Аға, ассалаумағалейкум. Жаман ойдан арыла алмай жүрмін. Қайда барсам да, қайда жүрсем де жаман ой бірінші ойға келіп мазалайды. Айналамдағылардың барлығы мен үшін жаман арам ойлы болып көрінеді. Қалай құтылуға болады осы ойдан?" Берік Алматы қаласынан дейді. Енді мынау көңіл жүйрек пе, көкдөнен жүйрек пе деген атамыз қазақтың бір сөзі бар. Арасында да адамның көңілі, ойы, пікірі деген өте бір қасқағым сәтте пайда болып, қасқағым сәтте жойылып кететін нәрсе.
Сондықтан да енді бұндай жағдайларда мінекі қасиетті Рамазан айы адам өзінің нәпсісін қандай да бір нәрсені жаңағындай тыю үшін осы мінекі ораза. Шын ықыласы менен иманан ва ихтисабан дейді, осы оразаны шын көңілденен ораза ұстайтын болса, ол ойдан арылады. Екіншісі әзгәрл субх дейді, немесе мәса дейді, яғни таңғы және кешкі зікірлер бар. Яғни мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисінде келеді: инна зикраллахи тааля шифаун, инна зикраннаси даун дейді. Яғни Алланы зікір ету ол шипа, адамды зікір ету ол не дейді? Ауруға алып кетеді дейді. Мысалы біз мысалы алатын болсақ, Алланы мысалы Аллаху акбар, субханалла, ла илаха иллалла сондай зікірлерді пайғамбарымызға көптеген салауаттар айтатын болсақ, біз сансыз 70 мың мәрте айтып ол ақылынан алжыспайды. Ал енді мынау Ләйлі Мәжінді өздеріңіз білесіздер, Ләйлі Ләйлі деп бір қыздың атын айтып бір жылдың ішінде мәжін болып кететіндей адамдар бір есімді айтып сондай жағдайлар болады. Яғни инна зикран нәсі дәуін деген адамды атын айтып соған бір нәрсеге шектеліп қалу адамды не дейді, ауруға алып келеді дейді. Ал енді Алланы ұлықтау, қазір енді қанша мыңдаған салауат айтып пайғамбарымызға, немесе Алла тағаланы зікір еткен адамдардың 90-ға келсе де ақылынан алжысты дегенді мен естіген жоқпын. Сондықтан да бұл жерде нәрсені Аллаға зікір айту керек и ораза ұстау керек. Бәрекелді, керемет. Алладан сұрағанның екі бұйрышы, адамның сұрағанның екі көзі шығады деген әңгіме болды. Ол мына осы пайғамбардың хадисін біздің қазақи түрде жеткізіп беріп тұрғаны ғой. Бәрекелді. Тағы бір сұрақ бар екен аға. Жақын арада намаз оқып бастап едім, бірақ жұмысыма байланысты қаза етіп қалып жатыр. Уақытша тоқтата тұруға бола ма, Айжан дейді, Павлодар қаласынан. Енді бұл ақимус сола, Алла субхана тағала пайғамбарымызға мынау намаз оқы деп бұйырды. Және пайғамбарымызға осы намаз ислам дінінің буниал ислам уғала хамса деді, яғни ислам бес нәрсенің үстіне құрылды дейді. Шахадатан ан ла илаха иллалла деп басталады, яғни Аллаға иман келтіру, және осы екіншісі намаз. Сондықтан да ешқандай ғұлама, ешқандай ғалым сіз намазды кейін қалдырыңыз, оқыңыз деген еш сөзді айтпайды. Тіпті ауырып төсекте жатсаңыз да, тұра алмай қалсаңыз да, көзіңіздің ишаратымен оқы дейді. Сондықтан да бұл жерде біз ешқандай жаңағы кісіге кейінге қалдырып оқу деген нәрсені айта алмаймыз. Сондықтан да кешірім сұраймыз. Ол кісі намаздың өзінің уақытында, немесе бір ғана нәрсе айта аламыз, намаздың уақыты сағат 1:30-да кірсе, ол уақыты шыққанша дейінгі аралыққа дейін өтеуіне болады. Яғни намаздың уақыты 5 минуттық емес. Мысалы, 5 намазынан қазір 1:30-дан қазіргі сағат 4:30-ның аралығына дейінгі аралықта ол намазды өтесе, әл ада бима юджибул қада дейді, ол фиқтың нелері. Сондықтан да кешіктіріп оқуына болады. Кешіктіргенде қандай? Намаз шықпайтын уақытта. Намаздың жаңағы белгілі 5 намазы шығып кетпейтіндей уақытта кешіктіруіне болады. Кейінге қалдыруға болмайды. Бәрекелді аға. Тамаша айтып өттіңіз. Көпшілік адам жаңағы намаздың уақыты кірген кезде ғана оқымай, бір жарты сағат өткеннен кейін оқитын болсам, мен намазымды қаза қылып алдым, уақыты шығып кетті деп өздері қиындатып алатын жағдайлар бар екен. Сіз тамаша түсіндірдіңіз. Яғни бір намаздың келесі намазға дейінгі аралықта, яғни келесі намаз кіріп кеткенше, жаңағындай қысылтаяң уақыт болып жатса, оқып алуына болады ғой, иә? Иә, оқып алуына болады. Бұл жағдай негізінде намазды уақытында оқу бізде парыз болып саналады. Азан айтылғаннан кейін дәретіңді алып намазды оқисыздар. Өйткені азан айтылды, қамат түсірілді, жамағатпен немесе жамағатсыз намаз оқылады. Уақытында оқысаңыз сауап. Ал енді жаңағындай кейбір жұмыстан шыға алмай, біреу жаңағы пойызда немесе жаңағындай көлік жүргізіп келе жатыр, енді мүмкін емес тоқтауы, тағы басқа жағдайларда, сондай жағдайларда намазының уақыты, сол намазының уақыты шығып кетпейтіндей уақытқа дейін кейінге қалдырып оқыса болады деген сөз. Ал уақыты келіп тұрған болса, уақытында оқыған ең абзалы, ең сауабы сол. Бәрекелді. Тамаша, керемет түсіндірдіңіз. Аға, енді қараңызшы, өзіңіз көріп отырсыз, мен Құдайдан сұрақтардың өзінде Алладан қорқам, қалай намаз бастасам болады,
Namaz bastauga da korkup jürüm deydi. Jañagı men namazda turgan kezde men katty korkamın deydi. Suraktardıñ öz awamın karaytın bolsañız, mine kazirde namaz okup jürmen, biraq waqtından kıynalıp turmın degen jağdaylar. Jalpı ıhlası bar köpçilik adamın. Sol sıyaqtı bilimge degen kazirgi jastardıñ ıntası kalay? Äsiresi biздин тәуелсіздік алғаннан кейін шариғатымызды меңгерген жастарымыздың алған беті қалай болып жатыр қазіргі таңда? Құран жаттаған қарилар, хафиздар болашақта бізде көбейеді ма? Әлбетте, Құдай қаласа, иншалла бұл Қазақстан егеменді ел болып 93 жылы мінекей Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының құрылғанына жалпы айтқан кезде 30 жылдығы болып отыр биыл, 30 жылдығы. 93 жылы мінекей өз алдына Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы құрылған тұғын. Енді мінекей осы 30 жылдың ішінде, енді 3-10 жылдық дейміз ғой, осы 3-10 жылдықтың ішінде біздің жаңағы көрсеткен, жалпы діни саладағы көрсеткен көрсеткішіміз, мына имамдарды дайындауда, немесе осы Қазақстанда хафиз, яғни Құран қарияларды дайындауда өте үлкен көрсеткішке жетіп отырмыз. Әлбетте, мынау әлім жолында екі нәрседе бұл жерде пайғамбарымыздың бір мынандай хадисі есіме түсіп отыр. Мұнафасса дейді, яғни жарысу. Әлбетте дүние үшін тағы басқа үшін жарысу не істейді? Ол шариғатта тыйым салынған. Шариғатта екі нәрсеге жарысуға рұқсат берген екен. Біріншісі осы әлім алу жолында жарысыңдар дейді. Оған ешқандай. Мысалы біреу айтса, мен Құранды 10 парасын жаттадым десе, екіншісі мен сенен асамын, мен ертең 15 пара жаттаймын десе, оған күнә жазылмайды екен. Екіншісі Алланың жолына берілген хайыр ихсан садақа. Оған да не күнә жазылмайды екен. Яғни, мысалы біреу бір нәрсе бір жерге осындай, мысалы Мақтааралда тағы басқа осындай жерлерде көмек қолын ұсыну керек, мен осындай жерге осындай мөлшерде қаражат аудардым десе, екінші біреу өстеп, мен де сенен асырып берем дейтін болса, мысалы айтқан кезде осы екі нәрседе не жазылмайды екен. Ал енді бұл жердегі біздің жаңағы жастарымыздың осы ілім алу турасында бір-бірімен жарысуы, әсіресе мынау көршілес, енді біздің қарияларымыз өте қазір Құран жаттаған мынау әлемдік жаңағы хафиздардың жарысына да қатысып отыр мысалы айтқан кезде. Біздің көптеген жаңағы ғалымдарымыз, мысалы айтқанда ғұламалар кеңесі дейді, өздерінің осы карантин жағдайына болсын, тағы басқа жағдай болсын, осы мінекей фатуаларын беріп жатыр. Немесе осы Нұрбора университетіндегі оқыған жастарымыз өте көтеріліп келе жатыр. Сондықтан да Құдай қаласа, иншалла біздің жастардың болашағы ілім жолындағы жарысы ол тоқтамайды және жалғаса береді. Жарыса берсін. Бәрекелді, Аллаға шүкір. Жаңағы дүние, осы өмірдің дүниесінде жарысуға болмайды, бірақ Алланың разылығын көздесе жарысуға болады деп Мақтааралды керемет мысалға келтірдіңіз. Өткенде ғана біздің бір меценат ағамыз дәл солай жарысып Мақтааралға қаншама қаражатты аударды. Өте бір сауапты іс қой, жария садақаның бірі болып есептеледі ғой. Иншалла Алла тағала ол кісінің дүние мүлкін халалынан осы өміріне де ахиретіне де пайдалы етсін дейміз. Аға, енді қараңызшы, білімді адамдарымыз Аллаға шүкір көбейіп келе жатыр. Бар, бұрында болған. Енді бар білгенін үйретпейтін болса, ол үйретпеген үшін, білімді өзінде сақтаған үшін адам сұралуы мүмкін бе ертең ақиретте? Бұған енді біз ойлаймыз, менің ойымша деген бізде имамдарда, ислам дінде ондай жалпы ой пікір, іштихат мәселесі, жалпы айтқан кезде іштихат мәселесі жабылған жоқ, әлбетте бар. Бірақ нақты, нақли, яғни Құраннан аят, пайғамбардан хадис болып тұратын болса, соны айту керек. Жаңағы расында да кімде кім білген ілімі жасыратын болса деген сіздің сұрағыңызға пайғамбарымыздың хадисі бар. Яғни мән катама илман яламуху улжима яумал қияматин билиджам минан нар дейді. Кімде кім білген ілімін үйретпей жасыратын болса, оған оттан істелген ауыздық тағылады дейді. Сондықтан да мынау өзі ілімді алу бар, және оны басқаларға үйрету бар. Мен мана жоғарыда айтып өттім, мен тааллямал Құраны ва аллямаху, сендердің жақсыларың Құранды білген, соны тоқтаған жоқ. Ва аллямаху, және оны басқаларға үйреткен деді. Сондықтан да бұл жерде қарап отыратын осы екі хадистен шығатын қорытынды, өзің ілімді алу бар екен, және оны өзгелерге үйрету бар екен. Ал егер де өзің біліп тұрып, мынау менен асып кетпесін десең, жаңағындай қорқынышпенен басқаларға үйретпейтін болсаңыз, жаңағы ульджима яумал қияматин билиджа минаннар деген, ульджима деген сөз ауыздық.
Яғни оттан істелген ауызға, оттан істелген ауыздық тағылады деді. Енді осы хадис меніңше талдап түсіндіріп керек емес деп ойлаймын, өйткені жеткілікті. Субханалла, бір қазір қоғамда бар ғой аға, адам болғаннан кейін неше түрлі адамдар бар. Білген үйретпей, жасырады, қайдан алдың десе айтпайды. Енді ол да бір кәсіпті жүргізіп кететін сияқты, мынау да егіріп қоятын сияқты. Негізі бұл үкімі өте қатты екен, абай болатын дүние екен негізі. Көрермендеріміз естіп бізді тыңдап отырған болса, осыны естеріңізге мұқият сақтап алыңыздар. Ал енді хабарымыздың аяқталуына саналы минуттар қалдаға, тамаша бір сұхбат құрып жатырмыз деп ойлаймын. Енді бір тағы бір сұрақты оқып өтсем, көрермендеріміз де ренжіп қалмасын бізге. Ақтау қаласынан дейді, Гүлнар дейтін әпкеміз екен. Менің сұрағым, әйел адамдардың ай сайынғы жағдайында Құран оқуға немесе арабша Құран аяттарын оқуға, дұға тілеуге бола ма, қадір түнін күтуге бола ма осы кезде? Дейді. Ай сайын келетін қонақтар бар ғой ол кісілердің. Иә. Бұл енді шариғатымызда бар нәрсе, айтылған нәрсе. Бұндай уақытта ораза ұсталмайды. Ораза ұсталмайды. Яғни аузын ашуға тура келеді. Ал енді намаздары болатын болса, бірақ бұл шариғаттың жаңағы әйел адамдардың өзі жаңағындай хайз нифас деген кездері болады. Жаңа хайз кездерінде ораза ұстауға жалпы айтқанда шариғат тыйым салады. Бірақ ораза айы біткеннен кейін Шауал айының күндеріне жақын күндерде келесі айда өзі уақыты жеткенде сол күндерді өтеп беру керек. Толығырақ айтып кететін болсақ, ал енді намазға келетін болсақ, осындай күндерде қаза болған намаздарды қайтадан не істейді? Қаза қылып оқымайды. Қаза қылып оқымайды, бірақ оразаны қаза қылып өтейді. Ал енді жаңағы зікірлерге келетін болсақ, енді бұндай күндерде жалпы айтқан кезде Құранды ұстауға шариғат тыйым салады. Құранды ұстауға жалпы айтқан кезде шариғат тыйым салады. Ал белгілі дәрежеде дұға ретінде пайдаланатын жаңағы жаттағандарын жалпы айтқан кезде оған тыйым жоқ, жалпы айтқан кезде айта берсе болады. Ал енді қадір түнін ол өздеріңізге білесіздер, бұл Құранның түскен айы, сондықтан да бұл жерде қабылдығы Алладан, өзінің ішін көңілден жаңағы несіменен, дұғасыменен, тілегіменен күтіп ұстаса болады. Бәрекелді, Алла разы болсын. Аға, бүгінгі бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қалған екен. Иншалла осы бір 50 минуттың ішінде айтқан әрбір насихатыңызға, хадис аятыңызға иншалла тыңдаған көрермен амал етеді деген үміттеміз. Алла разы болсын аға. Ұстаған оразаңызды Алла тағала қабыл етсін иншалла. Әмин. Қадірмен телекөрермендер, міне біздің эфирімізде өз мәресіне жетіп қалды. Өнер білім бар жұттар тастан сарай салғызды, айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды демей ма? Білімді болайық, білімдінің күні жарық дейді, ал білім адамды жәннатқа жетелейтін тамаша бір нығмет екен. Олай болса, Алла тағаладан өзімізге тек қана пайдалы ілім сұрайық. Бүгінге осы, келесі көріскенше аман сау болыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.